Ақтөбеде зиялы қауым өкілдері бірауыздан Левон Мирзаянға қарсы шықты. Олар қуғын сүргін кезінде ел басқарған адамның атында көше болуына қарсы және ескерткішін алып тастауды талап етуде. Арыстарды ату жазасына кесуге тікелей қатысы бар Мирзаянға еш жерде орын жоқ дейді ақтөбелік зиялылар. Осы ұсыныстарын олар қала билігіне жолдады. Бұл бастаманы көтерушілер дөңгелек үстел басына жиналып, Левон Мирзаянның кім болғанын, қазақ халқына қандай пайда мен зиян әкелгенін қызу талқылады. Көпшілігі оның билік басында болған жылдары талай арысылдарымызды жазасыз құрбан еткен үшін кінәлады. Бұл туралы құжаттар мен дәйектерді келтіріп, тіпті оның Сталинге тағы мыңдаған адамдарды қыруға рұқсат беруді сұраған хатында мысалға келтірді. Бұл ескерткіш алынсын, көшесінің басқа белгілі Қазақстанның елінің тұлғасының атын қойылсын деген себептен. Негізі ақпаратқа сүйеніп, қолымызда бүгінгі Совет үкіметінің Сталинге жазған хаттары бар. Мирзаянның сол хаттарында 2500 адам белгілі Қазақтың азаматтарының барлығы атылған. Және де 3500 адамға осы квота жетпеді, дағыда квота беріңіз деген мағлұматтар бар, қағаз түрінде дәлелденген. Сондай ақ бұл ұсынысты қолдаушылар мұнда ешқандай саяси астар не ұлтшылдық жоқ екенін айтуда. Олар көше атын беріп, ескерткіш қоюға тек елімізге еңбек сіңген адамғана лайық деп санайды. Біз келер ұрпақты адастырмау үшін, сондай тұрғыдағы ұрпақтарға бас иіп, ескерткіштің алдына барып, құрмет көрсетіп жүрмеу үшін біз әрекет жасауымыз керек. Бұл біздің аға ұрпақтың міндеті, саналы міндеті. Ендеше осындай саналы міндетті атқаруды әр саққа жүгіртудің қажеті жоқ. Басқа ұлттың өкілі болғасын, болмаса мынау ұлтшылдар бір топ жиналып алып, болмаса бір партияның басқа шаруасы жоқ па, олар неге осымен айналысады деп. Шаруа көп, көп, бірақ соның ішінде мына руханият саласында адам адасатын болса, ол адасып жүрген адам. Қаланың орталығындағы мынау ескерткіш Левон Мирзаянға 1997 жылы оның 100 жылдық мерейтойына арналып қойылған. Ал көшенің атауы сонау кеңес одағының кезінен бері келеді. Көше атауын өзгертуі туралы ұсынысты оның тұрғындары да қолдайды. Өйткені көпшілік оның кім екенінен бейхабар екен. Мен хабарым болғанда баяғыда бір телевизордан көргендерім бар, енді басқа жоқ. Осы халық үшін еңбек етіп соған атылып кеткендей. Нет, не знаю. Никакой не хороший, не плохой, я просто его не знаю. Все. Но раз памятник поставили, значит, был хороший. Ескерткішті алып тастап, көше атауын өзгертуге қатысты бастаманы көтерушілер қала билігі мен ономастикалық комиссияға хат жолдады. Олар бұл көшеге облысымызға белгілі тұлғаның атын беріп, соған ескерткіш орнатуды сұрайды. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7-ші арна, Ақтөбеден.